Жергілікті полиция қызметінің құрылғанына бір жылға жақындады. Әйтеле нәтижелері көпе көрнеу. Бұл туралы бүгін өңір тұрғындар алдында онлайн режимде есеп берген Алматы облыстық жергілікті полиция қызметінің бастығы Марат Күштібаев айтты. Мәліметіне сүйенсек, өткен жылмен салыстырғанда ауыр қылмыстар саны 7.8%-ға, аса ауыр қылмыстар саны 19.7%-ға төмендеген. Сонымен қатар адам өлтіру 16.2%-ға, денсаулыққа ауыр жарақат келтіру 6.8%-ға, зорла 13.8%, қарақшылық 5%-ға азайыпты. Өкінішке орай, пәтер тонау мен мал ұрлығы азаймай отыр, дейді Марат Күштібаев. Жыл басынан жалпы тіркелген ұрлықтардың 57%-ға жуығын бөтеннің мүлкін ұрлау деректері құраған. Осыған орай, Алматы облысында арнай бағдарлама қабылданып, аясында көпқабатты үйлер аулаларына ірі сауда орталықтарында бейне бақылау камераларын орнату ісі қолға алынды. Ал мал ұрлығын полицейлер ерікті көмекшілер арқасында азайтудан үмітті. Оларды ортақ іске ынталандыру үшін бюджеттен арнайы қаржы да қарастырылған. Келесі жылы Талдықорған қаласында 300-ге жуық камералар орнатылады. Одан басқа жаңағы жарықтар, одан басқа барлық мына бизнес өкілдеріне жаңағы магазиндері бар, өздерінің басқа нелерге сондай жаңағы бейне бақылау орнату жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. И барлық аудандарда, қалаларда мына жасақшылар көмек көрсету керек, жасақшылықтар ұйымдастыру жөнінде жұмыс атқарып жатырмыз.